математика пәнінен 427 есеп бос орындауды толтырыңдау. Ең біріншісі ол 5-тен 17. 5-тен 17-ні біз мынандай түрде сығаламыз. 17-ні 5-ке бөлеміз. Ол 3 және 2 қалдық болады. Бұл жақта біз алымын табуымыз керекпіз. Бөлімі ол 5 болса, бүтіні ол 3 болса, алымы ол 2 болса, біз онда алымына 2 деп жазамыз. Екіншісі 7-ден 20. Біз мынадай түрде сығаламыз. 20-ны 7-ге бөлеміз. Ол болады 2 және 6 қалдық. 7 ол бөлімі. 2 ол бүтіні. 6 ол алымы. Бұл жақта біз бүтінін табуымыз керекпіз. Яғни бүтініміз ол 2. Үшіншісі, 10-нан 43-ті біз бұнандай түрде сығаламыз. 43-ті 10-ға бөлеміз. Ол 4 және 3 қалдық. Бұл жақта біз алымын табуымыз керекпіз. Бөлімі ол 10 болса, бүтіні ол 4 болса, алымы ол 3 болса, онда алымына біз 3 деп жазамыз. Бесіншісі, 11-ден 60-ты біз мынандай түрде сығаламыз. 60-ты 11-ге бөлеміз. Ол 5 болады. Және 5 қалдық. 11 ол бөлімі. 5 ол бүтіні, алымы бұл 5. Бұл жақта бізде бүтіні сұрап жатыр. Яғни бүтініміз ол 5 болады. Біз 5 деп жазамыз. Қалғандарын да солай сығаламыз. Сау болуды ұстау.